Шетелден бірер ақпар. Йемен астанасы Сана маңында әуе шабуылдар жиіледі. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, республикалық гвардия орналасқан лагерде таңнан бері кемі 4 зымыран жарылған. Атыс шабы шіріп жатқан ауданға шұғыл дәрігерлер жеткізілді. Әзірше нақты қанша адам мерт болғаны жайлы жарияланған жоқ. Мұнда соңғы бірнеше күнде қарулы қақтығыстан 15 адам ажал құшқан, тағы 10-нан астам тұрғын жарақат алды. Айта кетейік, таяуда Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун Йемендегі шиеленісті шешуге байланысты мамырдың 28-інде Швейцарияның Женева қаласында бейбіт келіссөздер өтетінін жариялады.